Сәл аялдап, тағзым етпей, бұл алаңнан өтпеңдер. Желтоқсанда ызғырықтан тітіркеніп көкпен бел. Бұл жер қалқам, асқақ рух жарылыс өткен жер. Қайта оянған ұлт намысы, қызыл қанға бөккен жер. Ерте есейген ару қызды шаштан сүйреп, тепкен жер. Жатты мұнда естен танып, күзге айналған көктемдер. Алаң шетін қоршап тұрған шыршаларға ала көк. Жас бүлдіршін, сезіміңді жанар етіп қарап өт. Сол арадан сатқындықта елестейді қара бет. Қара беттің көбі бүгін дара тұлға, дара бет. Жас бүлдіршін, мұз құрсанған шыршаларға қарап өт. Заманның жеңісі мен жеңілісін санап өт. Ұлттың бағы жанар мекен, хас тұлпары нары жоқ. Кемсітпекші желтоқсанның жалаң аяқтары деп. Жоқ, кешегі сын сағатта көкірегінде жанып от. Тұрған солар аяз сорған қызыл беттің ары боп, дәуірінің тауығына шашылған тары боп. Тірліктегі әр ісіңнің жаңғырығы болады. Бұл табиғи жасырын заң өзгеріссіз қалады. Сол заңға сені бақыт не сор іздеп табады. Дүниені дір сілкінткен жас толқынның саналы. Даңқын ешкім, ешкім бүркей алмас, оны да еске салады. Желтоқсанның бас алаңы, қайсар рух алаңы.